Израиль полициясы 600-ден астам палестиналық жасты тұтқындады. Қамауға алынғандардың 175-і кәмелетке толмағандар. Қазір оларға қатысты сот өтіп жатыр. Полицияның мәліметінше, ұсталғандар құқық сақшыларын шабуылдап, оларға тас пен отты бөтелкелер лақтырған. Бұзақылыққа барған палестиналық жастарды анықтап, тұтқындау операциясы одан әрі де жалғаса бермек. Таяу шығыста қақтығыстар маусым айында 3 израильдік және одан кейінгі 1 палестиналық жасөспірім ұрланып өлтірілгеннен кейін ұшықты. Ал Израиль шілденің 8-інде Газа секторында әскери операция бастады. Одан 2000-ға жуық палестиналық қаза тапты. Еврей мемлекеті 70-ке шақты адамын жоғалтқан.